Ох, ё-моё. Так, кім шулап жатқан мынау? Так, сағат неше болды? Таңғы 8 ғой әлі. Ё. Так, бәріңе сәлем, достар. Сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, қазір мен барып огородымды істеп қайтайыншы, яғни жұмыстарымды жасап. Так, жаман бір шу, біреулер шулап жатыр. Ей, полиция емес. Так, ассалаумағалейкум, қалайсыңдар? Ей, сыйдырсаңдаршы ортаңа, е, мен. Не болып жатыр мына іште, короче, не болып жатыр? Так. Ё-моё, мынау не тағы да, ей? Так, мынау дейтін, мынау дейтін ана, «Привет, сосед» дейтін, яғни сәлем, көрші дейтін ойындағы көрші емес па? Мынау біздің ауылда не істеп жүр? Вообще ол дейтін, достар, Майнкрафтта жоқ персонаж ғой. Так, үстін ақ киіп алдым мен, вообще күн деген жанып тұр ғой, қыс болса да қар жоқ далада. Так, мынау вообще біздің ауылда не істеп жатыр, ей? Өліп қалған ба, не істеген? Так, полициялардың бәрінен сұрап алайық. Так, мына жерге осындай мынандай заттар қойыпты, ой. Так, бұл жерге сонда не болған? Так, бізде, короче, бұл үлкен гигант көршіні атып кеткен біреулер, түсіндіңдер ма? Так, достар, түнгі 5-те дей ма, яғни қазір сағат 8 болса, 3 сағат бұрын осы көршіні біреу атып кеткен дей ма, бірдеме дейді. Так, е, житель, қалайсыңдар сендер? Мынаны көріп тұрсыңдар ма, не болып жатыр мынау? Е, Флекси, білмейміз ғой, біз де сол, бәріміз қорқып жатырмық қой. Так, все, е, огородтарыңыз істесеңдерші, не болған мынау барлықтарыңа? Давай, давай, жұмыс істеңдер. Так, мен бәріне айтып, өзімдікін істемеппін ғой. Так, өзімдікін де жасап тастайын. Давайте, достар, бостан бос отпай каналға жазылып, лайк басып және, достар, видеолардың бәрін давай соңына дейін көрейік. Так, е, алынып кетті ана жер. Так, достар, мынау бірінші видео дей ма? Иә, почти бірінші видео болды, яғни озвучкасы шығып жатқан, кәдімгі озвучкасыз, яғни өзі Майнкрафттағы кәдімгілей істеп жатырмын, яғни, иә, ешқандай озвучка емес. Не дедім мен? Үхі, үхі. Так, мына жерді алып тастаймыз. Е, мына жерге негізі морковь егу керек. А, картофель егеткенбіз ғой, е, ұмытып кетіппіз ғой. Так, достар, бәрі дұрыстап болу керек қой, бәрін көріп тұрсыңдар ма? Мен дауысым менің өзіме вообще ұнап жатқан жоқ че то. Е, осы алып тастаймыз мына қатарды. Так, е, мынандай че то, достар, осындай дейтін ат, анау мынау, яғни есек, бәрі көп болып кеткен ауылда. Бәрін, достар, че то бәрін өлтіріп тастаймын ғой, неме? Ойбай, мен бірақ ондай адам емеспін ғой. Безумно можно быть первым. Так, все, достар, ё-моё, жаман шығып кеттім ғой мен. Так, қазір, достар, ана жерді дұрыстап барып көру қажет енді, достар, ол енді міндетті түрде көру керек. Так, қазір мен қолыма енді кішкентай осындай морковь алып алайын, яғни сәбіз, қазақша сөйлейік. Так, қазір, достар, мен ана қазір ана, яғни жаңағы көрші жатқан жердеге барып түсіп көретін боламын. Яғни, достар, ішінде не бар, жаңа сендер көрген шығарсыңдар, иә, ана жерде бір есік тұр. Так, оны енді бірақ полициялар көріп қоймау керек. Ал мен енді өзім енді ешкімге білдірмей жаймен түсіп кететін боламын. Так, енді мен қазір не істеймін? Мен қазір мына жақтан өзіме блоктар алып аламын, яғни керек енді төменге түсу керек деген сияқты ғой. Ей, ойлансаңдаршы деймін, а жаман өзіме өзім сөйлесіп жатырмын. Давай, давайте, достар, каналға жазылып, лайк басып отырайық десем, уже бұл сөзді айтып тастаппын дейсің. Давайте, достар, каналға жазылып, лайк басып отырайық. Және де айтпақшы, мен келесі видеода подписчиктер тақтасын жасайтын боламын, сондықтан давайте осы видеоға барлықтарың комментарий жазыңдар. Давай, давай. Мына жерге егіп қояйық. Так, достар, ешқандай жительдер көріп тұрған жоқ, мына есік тұр мына жерде. Так, бұл, достар, сендерге қызық деген ойдан, маған да қызық, ол жаман қызық еще маған, сондықтан енді түсіп көріп жатырмын, енді түсінесіңдер деген ойдамын. Ой, не болып кетті мынау? Так, ой, есікке как раз жетпеппіз. Так, ё-моё, мынаның дейтін басы дейтін мен полный денемнен, бойымнан ұзын ғой, ей. Так, мынау мұрты, мұртын алып тастаймыз да десең енді, достар. Так, мынау дейтін жаман гигант десе де гигант бірдеме екен. Так, есігін, так, давай, е, ашылсайшы, қап қатты оны. Так, соғамыз. Так, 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 ух, ё, мынаның іші дейтін не мынау вообще дейтін, достар? Мынау больница ма, операция жасайтын жер ма, не мынау? Так, мына жерде, достар, осылай Коляскаге отырады екен, яғни екі коляска, мына жерге адамдардың жататын жері. Так, мына жерге тумбочка қойып қойыпты. Окей, мына жерге, так, заклинание дей ма, бірдеме болатын еді ғой, достар. Clash of Clans дейтін ойында білетін шығарсыңдар ма, айтып кеттім мен. Не қайда Clash of Clans? Так, мына жақта дейтін әртүрлі, короче, қоспалар, анау мынау. Мына жерге кішкентай коврик жайып қойыпты, енді бұның өзі мықты. Аптечка. Так, мына жерге укол. Так, мына жерге тағы анау дейтін, анау, достар, операция істегенде анау тірілтіп алатын емес пе, кеудесіне тоқ ма, сондай. Ей, мына жақта, достар, бірде бір врач, хирург, ештеме жоқ. Бірақ мына адам дейтін өлтіріп тастаған ба или әлі операция істеп жатыр ма? Бірақ ешкім жоқ мына жерде. Так, диагнозы жоқ, нормально екен бұл адам, иә. Комада ма, бірдемеде жатқан шығар мынау, достар. Диагноз көріп тұрсыңдар, достар, нормально екен. Так, мынау соның, так, басының сүйегі мынау, короче, о, короче, белі мынау, аяқтары. Нормально, нормально, тіріліп кетесің, бауырым, тіріліп кетесің деген ойдамын. Давай, давай, биос, анау мынауларыңды әкеліп беремін. Давай, уколмен шаншып жіберейін. Ойбай, көзімнің астына кіріп кетті ғой. Так, мына жерде осындай керемет заттар, достар. Йо, мына жер дейтін өте күшті деп айтпаймын да, онша емес, мойындаймын, онша емес. Ана кірген кезде аптеканың иісі шыға ма, сондай екен, достар. Так, давай, давай, давай. Мына жерде кровать аппақ, не мынау? Так, давайте, достар, достар, енді не істейміз біз? Давайте, достар, мына аптечканы алып кете салайын, маған енді ол керек. Так, енді технично бүйтеміз да. Так, бүйтіп көтерілген сайын, достар, астымыздағы блоктарды алып тастайтын отырамыз, себебі енді беспалевно міндік, енді беспалевно үйге қайтамыз деп ойлаймын, достар. Бірақ деген видео дейтін че-то аз болып тұр, сондықтан, достар, сондықтан не істеуге болады? Айтпақшы, достар, жаңалықтарды қазір көріп жіберейін, өте керемет жаңалықтар бар. Так, жаңалықтарда не дейді? Жаңалықтарда, достар, осы жақында, достар, қар жауады екен, ойлаңдаршы. Жительдермен, короче, жаңа жыл тойлап, анау мынау болады. Так, қазір мына керек заттарымыздың бәрін салып тастадым мен. Е, мынаны керек емес мынау енді. Так, жо, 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 мынаны бүйтіп қойып қоямыз. Жо, жо, жо. Так, все, мынаны бүйтеміз да. Қараңдар, достар, баттерфлай дейтін осылай, осылай ғой, короче. Все, ой, ну бітпей ма, не жазсайшы, несе бостан бос үйдің алдына құртып жібердім ғой. Так, короче, полицейлер анау енді тіріліп кетеді дей ма, короче, енді білмеймін. Үйлеріңе қайта берсеңдерші, не бардак қылып тұрсыңдар, братчикалер, ма. Құрсын, мені, достар, түрмеге жауып жіберер қазір. Мен енді қазір, қазір, қазір орманға барамын да и бірден өзіме ағаш алып келетін боламын. Ағаш алып келемін, себебі енді қыс келе жатыр деген сияқты ғой, достар. Қыс келе жатқасын енді сол енді үйде салқын болмас үшін енді от жағып, анау мынау істейміз. Так, все, болды, все, төрт ағаш, бұл жетеді деген ойдамын. Бұны бүйтіп көтер, бүйтіп істесе, қанша болды? Ал 14 ме шығу керек, 16 қайда, 14 мә, математика дейтін нөл ғой, короче. Ал, достар, короче, осымен видеоны аяқтайтын боламын. Достар, сендерге видео ұнады деген ойдамын. Сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.